Assalamualaikum. Bugünkü өтетін темамыз Қарақалпақстан тоталитар түзім дәуірінде деп аталып, бұл тек арнан 1925-1941 жылдарды өз ішіне алады. Енді бұл тема бойынша пайдаланатын әдебиетлерімізге бірінші кезекте этибар беріп өтуіміз керек болып есептеледі. Біз айтуымыз керек, мінекей Қарақалпақстан халқының осы дәуірдегі белгілі тұлғалардың бірі Аллаяр Досназаров атындағы Бахаваддин Алланиязовтың Аллаяр бас болды Қарақалпаққа, Қожахмет Есбергеновтің Ардақлы азамат деген кітабы, бірінші председатель, сондай-ақ осы дәуірдегі ең халқымыздың тарихында орын илеген репрессияға ұшыраған инсандар хақында Шер Бабашевтің Қарақалпақстан Республикасы тарихындағы саяси құрбандар, жазықсыз жазаланған Kurbanlar hem başka da edebiyatlarını faydalanamız. Kıtaybek Sarbayev'in kitaplarından hem başka da insanların kitaplarını faydalanan var kalıp usul devirdiği halkımızın sosyal ekonomikalık durumusu hakkında aytıp ötümüzge buladı. Yine bu devirdeki en ülken vakalarının biri 1924 yılı bol ötken milli teritoriyalı şehirlerinin neticesinde Karagalpak kalkı Karagalpakistan Autonomiyalı Oğuz degen атамада өзінің мемлекеттік басқару түзіміне ие болды. Әлбетте осы мәселелерді шешіп беруде біз халқымыздың ең үлкен перзенттерінің бірі Аллаяр Досназаровтың қаһармандық ниеттерін көрсетіп беруіміз керек. 1925 жылы Төрткүлде болып өткен бірінші шұғыл көрместіру съезінде Қарақалпақстан АСР-ның Қарақалпақстан автономиялы облысының түзілгендігін жариялап Әм оны Қазақстан асырының құрамында деп рәсми түрде бекітілген еді. Әм осы уақыттан бастап бұл 1930 жылға шейін Қазақстанның құрамында болды. Ал 1940 жылдан бастап 36 жылдарға шейін Россия Республикасының құрамында болды. 36 жылдан бастап сол дәуірдегі жаңа конституциясының қабілетіне байланысты Қарақалпақстан Өзбекстанның құрамына кірді. 1932 жылы хабарымыз бар, Қарақалпақстанның еліде раваждандыру мәселесі көрге шыға отырып, 1932 жылы Қарақалпақстан автономиялы республикасы болып түзілді. Әм бұның территориялық жақтан біз алып қарайтын болсақ, сол уақытта көрсету бойынша 4 округқа бөлініп, 160 мың квадрат километрді өз ішіне қамтыды. Әм бұл округтар ішінде Төрткүл, Шымбай, Қожелі, Қоңырат округтарын атап көрсетуіміз керек. Сонымен бірге мінлі құрамына әтібар беретін болсақ, ұсы уақыттағы қарақалпақлар 38.1%-ін, өзбектер 27.6%-ін, қазақтар 28.5%-ін, ұрыслар 1%-ін құрады. Міне соныменен бірге 1930 жылы 20 июньде жоғарыда айтып өткенімізде Қарақалпақстан Россия Федерациясының құрамына өткізілген еді. Һәм осы дәуірден бастап біз айтуымыз мүмкін 1931 жылы Қарақалпақстанда араурандыру бойынша Мойнақ балықшылық районының түзілгенлігін айтып өтуіміз мүмкін. Һәм соныменен бірге Қарақалпақстанды әр тарапымен араурандыру бойынша Россиядағы Дзержинский районына бекітілді. Һәм осы дәуірден бастап мінекей Мойнақтағы балық консерві зауытын құру мәселесі хақында қарар шығарылып, бұл консерві зауыты 1940 жылы іске түсіп, әсіресе міне екінші жылдық ұрыс жылдарындағы сол зауыттан шығарылған балық консерві зауыттары халқымыздың тұрмысында үлкен рөл ойнағандығын біз көріп өтуімізге болады. Міне соныменен бірге 1936 жылы конституцияға байланысты 1937 жылы Өзбекстанның конституциясы тазадан қабілетілген болса, осыған байланысты Қарақалпақстан 37 жылдан бастап Өзбекстанның құрамына өткен еді. Қарақалпақ мемлекетшілігінің тикарында халқының белгілі перзенттерінің бірі Аллаяр Досназаров, Әбу Құдабаев, Өтеняз Бекімбетов, Ораз Ерманов, Ибраим Бекімбетов һәм басқалар осы дәуірде мемлекетімізді раваждандыру үшін үлкен үлес қосқан инсандар екенін көрсетуіміз керек.
Әсіресе ішінде аллаят қоразұлы досызаровтың өмірбаянына қысқаша тоқтап өтетін болсақ, бұл 1896-1937 жылдары жасап өткен болатын болса, 1913-18 жылдарында ülkemizde her kıyılı mine patta zavutlarında Türk dilde her kıyılı nilerde jallanpa jumıs atkarğanlığın körümizge boladı. 1918-21 yılları jaŋa ornap atırgan hükümettin kuramındagı armiya katarında kızmet etkenligin körümizge boladı. Hem özünün belsendilik hareketleri menen birge 1924 yılı Amudariya oblıslık komitetinin tekseru komissiyası boyunca vazifasında jumıs istegen. Sondan bastap Qarağapaqstanın sosyal ekonomikalık madeni turmusunda özünün ülken üleslerin qoştu. Usunday insanlardan biri Abu Qudabayev 1899-1938 yılları jasap ötüp bulam Qarağapaqstanın milli terminal şiirlardan keyingi dәуіріндегі ravarlanında özünün belgili bir derece Ülüs Osman insanlarının biri olup hesaplandı. Kasım Öğüzüp 1897-1938 yılları jasap bulan Pişinbay uyezinde tuğulu gözüp destek bu hafta soğuk kalıp bilimlendiru tarağı boyunca özünün ülken üleslerini kosan bulatın bolsa 1937 yılı Qarağapaqstan Автономиялы Республика болып түзілген уақытта халық комиссарлар советінің бастығы болды. Һәм біз міне хабарымыз бар, сол Қарақалпақ халқының бірінші әдбесін түзуді де Сейфуғабит Мәжитовпен бірлікте өзінің үлесін қосқан инсан. Сондай инсандардың бірі Көпбүйін Нұрмағанбетов 1903-1932 жылдары жасап Қарақалпақ бұлам сол білімлендіру тарауында үлкен жұмыс атқарды. 1937 yılı Qarağapaqstan Avtonomiyalı Respublikası bolıp düzülgen vaqtta onun atqaru komitetinin bastığı bolıp saylanğan. Elbette bu insanlarda aytıp ötüwimiz bilen birge biz aytıp ötüwimiz kerek bulardın barlığı sol 1930 yıllardagı bolıp ötken repressiyalık siyasattın qurbanı bolıp ketti. Mine keyingi dәуірде de mine xalqımızdın sosyal ekonomikalık turmusunda үлкен өзгерістер болды деп айтуымыз мүмкін. Міне бұл дәуірлерде пақташылықты ырыждандыру, суғару системасын ырыждандыру бойынша үлкен жұмыс атқарғанлығын білуімізге болады. Сондай ақ 1928 жылдары міне Қарақалпақ автономиялы облысына райондастыру мәселесі жүргізілді. Бұлар да халқымыздың сол дәуірдегі басқару системасын ырыждандыруда өзінің үлкен тәсір еткенлігін көріп өтуімізге болады. 1928 жылы өткізілген райондастырудың нәтижесінде 112 ауыл советтерге ие болған болса, 11 район шөркімнестірілген. Міне солардың ішінде пақташылық бойынша Төрткөл, Қыпшақ, Шаппаз районларын біз айтып өтуіміз мүмкін. Пақташылық дейміз, бұл уақытта Кегейлі, Шымбай, Қоңырат, Таптакөпір райондары, ал шаруашылық бойынша Тамды районын айтып өтуіміз керек. Һәм шаруашылық санат бойынша Қаражөп райондары шөркімнестірілді. 20-40 жылдарында саяси репрессиялар, яғни біз қудалаушылық дейміз, бұны сол дәуірде біз 3 дәуірін көрсетіп өтетін болсақ, 1917-1922 жылдардағы қудалаушылық әрекеттері болып, бұл дәуірдегі үлкеміздегі дәстепті совет әкіметін орнатуға қатынасқан мысалар Дүниет Болыстың, Пірназаровтың, әм басқа да Ұбайдылла Бәуетдиновтың қудалауға ұшырағандықтарын айтып өтуімізге болады. Сонда екінші дәуірінде көрсетіп өтуіміз керек. Екінші дәуір 1928-1930 жылдар. Үшінші дәуірі бұл бұдан кейінгі дәуір болып есептеледі. Ал төртінші дәуірде 1932-33 жылдардағы
ülkemizdeki taktaşlıkka baylanıslı ayrım adamlardan represiyaya uğrağa qalğanını aytmamız kerek. 5-nji represiya 1934-36-njy ýyllarda, 6-njy represiya 1936-38-nji ýyllarda jürgüzildi. Hem 7-nji represiya bu urus döwri, 2-nji jerlik urus döwründe jürgüzildi. Elbette biz şu dövrde aytıp ötmemiz gerek, 2-nji jerlik urus döwründeki kançalyk kyn döwür bolubaryna karamastan sol döwürde de halkımızdan adaly perzentleri sol döwürdeginiň kurbany bolup ketkenligini